Жыл басынан бері ел аумағында адам саудасына қатысты 244 қылмыстық істер келген. Бұл туралы президент жанындағы адам құқықтары жөніндегі комиссияның арнайы талдау баяндамасының тұсаукесер рәсімінде белгілі болды. Баяндама Қазақстан Республикасындағы еңбекші мигранттар мен адам саудасы құрбандарының құқықтарын қорғаудың өзекті проблемаларына негізделген. Жалпы адам саудасы қазір дүниежүзі бойынша 3-ші орында тұр. Бұл қылмыс құрбандарының жыл санап жасаруы әлемдік қауымдастықты алаңдатып отыр. Ғаламшарда босқындар қатары артып келеді. Тек Қазақстандағы мигранттардың саны 400 мың еңсерген. Ресми тіркелгендері 10 есеге кем. Сондықтан еліміздің ішкі істер министрлігі мигранттарды тіркеудің заманауи жүйесін құруды ұсынып отыр. Көші-қон ағындарының заманауи жүйесі заңсыз мигранттардың санын азайтып, адам саудасына тосқауыл болар еді. Әрі білікті мамандардың шетелге қоныс аударуын шектейді. Осы бағытта өзге министрліктермен және қоғамдық ұйымдармен бірлесіп, бастаманы жүзеге асыруды және оны жетілдіруді ойластырудамыз. Еңбекші мигранттардың жағдайлары ол қалай болғанын деп былай жариялыққа жақын болса, мысалы әлденде адам ұрлау, адам сату деген балаларын сатып жатқан жағдай. Нәрестелерін сатып жатқан жағдай, аналар, бұл енді біздің ұлтымызға да нұқсан келтіретін, бұған қоғамдық көпшіліктің де назарын аудару мақсатында осы бүгін кездесуді өткізіп отырмыз. Осы кездесу туралы арнайы шығарылымда бүгін біздің арнамыздан сағат 22:00-де көре аласыздар.